Бүгін сағат 15:00-ден бастап ауа райының бұзылуына байланысты республикалық маңызы бар жолдар жабылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Мамандардың айтуынша, ауа райының нашарлауы бораннан жолдың көрінбеуі салдарынан көлік қозғалысына шектеу қойылды. Құтқарушылар азаматтардан елді мекеннен тыс жолға шықпауды сұрайды. Нұрсұлтан Ерементау шідерті автожол учаскесінде шідерті кентінен Ақмола облысы шекарасына дейін барлық автокөліктерге қозғалыс тоқталды.